Балалар, сіздер биыл 11 сынып бітіріп, үлкен өмірге қадам басасыздар. Сапалы білім алып, болашақ мамандықты игеретін жоғарғы оқу орнын қазірден бастап қарай беріңіздер. Сіз биыл мектеп немесе колледж бітіресіз бе? Сапалы білім алып, үлкен өмірге нық қадам жасағыңыз келсе, Әлихан Бөкейхан университетіне келіңіз. Жоғары оқу орнына түсу кез келген мектеп түлегі үшін ең маңызды қадамдардың бірі екені сөзсіз. Біздің университетте сіз мемлекеттік грант, әкім гранты, Қазақстан халқына қорының гранты, оңтүстік жастарына арналған серпін гранттары мен Маңғыстау және Атырау өңірлеріне берілетін арнайы гранттар бойынша білім ала аласыз. Сондай-ақ ақылы негізде де білім алуға болады. Биылғы жылдың өзінде біздің университетке серпін бағдарламасы бойынша грант, 250 мақсатты грант және 200-ден астам педагогикалық мамандық гранттары бөлініп отыр. Әлихан Бөкейхан университетінде бакалавриаттың 29, магистратураның 17 білім беру бағдарламасы бойынша мамандар даярлайды. Біздің университетте студенттер тамақ өнеркәсібінде, микробиология, биохимия, генетика, гендік инженерия, ботаника салаларында қолданылатын зертханалық жабдықтар негізінде практикалық дағдыларды игереді. Біз сізге еңбек нарығында сұранысқа ие маман болуға көмектесеміз. Әлихан Бөкейхан университеті IT саласын белсенді түрде дамытуда. Біздің бағдарламаларды, веб-сайттарды, мобильді қосымшаларды әзірлеуді үйрететін өңірдегі жалғыз Абай IT Valley технологиялық кластері бар. Инновациялық идеяларыңызды, стартап жобаларыңызды Абай IT Valley технологиялық кластерінде жүзеге асыра аласыздар. Әлихан Бөкейхан университеті 25 жыл бойы заңгерлерді, заң саласындағы қызметкерлерді сәтті дайындап келе жатқан іргелі оқу орны. Студенттер оқу барысында практикалық дағдыларын сот залында, сот медициналық сараптама зертханаларында пысықтайды. Әлихан Бөкейхан университеті заңгер мамандарын даярлайтын бірден бір оқу орны. Мұғалім мамандығы қашанда еңбек нарығында сұранысқа ие мамандықтардың бірі болып қала бермек. Әлихан Бөкейхан университетінде тарих және география, қазақ тілі, ағылшын тілі, орыс тілі мұғалімдерін, бастауыш сынып мұғалімдері мен балабақша тәрбиешілерін, педагогикалық психологтарды және дене шынықтыру, биология, химия мұғалімдерін дайындайды. Технология дамығанмен, жасанды интеллект ешқашанда мұғалімдерді алмастыра алмайды. Әлихан Бөкейхан университеті тәжірибеге бағытталған оқу орны. Қаржы, экономика, мемлекеттік және жергілікті басқару, есеп және аудит мамандықтары бойынша білім беру бағдарламаларының студенттері банктерде, халыққа қызмет көрсету орталықтарында, салық комитеттерінде тәжірибелік сабақтардан өтеді. Мұнда біз сізге іс тәжірибеде жұмыс жасауды үйретеміз. Әлихан Бөкейхан университеті Семей қаласындағы әскери кафедрасы бар жалғыз көп салалы жоғарғы оқу орны. Тек бізбен бірге сіз оқу үрдісін үзіліссіз әскери дайындықпен өте аласыз. Оқу бітірген соң біздің студенттер дипломмен бірге әскери билет пен запастағы офицер шенін алып шығады. Шетелде білім алып, саяхаттауды армандайсыз ба? Онда Әлихан Бөкейхан университетімен арманыңыз орындалады. Себебі біздің студенттер академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша АҚШ, Швейцария, Болгария, Польша және Түркия елдерінде білім алады. Академиялық ұтқырлық бойынша білім ала отырып, сіз өзіңіздің бәсекеге деген қабілеттілігіңізді арттырасыз, шет тілдерін жетік меңгересіз, өзге де елдердің мәдениетімен танысып, елдерді танисыз, достар тауып, нетворкинг шеңберін кеңейтесіз. Әлихан Бөкейхан университетінде студенттерге soft skills-ті дамыту және жетілдіру үшін барлық жағдай жасалған. Бізде кәсіпкерлік қызмет негіздерін меңгеруге, көшбасшылық, ұйымдастырушылық, шешендік және шығармашылық қабілеттерді дамытуға болатын 10-нан астам студенттік ұйым бар. Әлихан Бөкейхан университеті бұл белсенді жастар бас қосқан тату ұжым, республикалық және халықаралық іс-шаралар, жеңістер мен жетістіктер. Әлихан Бөкейхан университеті өз қаражат есебінен 400 орынды жаңа жатақхана тұрғызды. Әр блок секция екі бөлмеден, жеке санитарлық бұрышы және душ бөлмесінен тұрады. Жататын бөлмелермен қатар, жатақхана заманауи талаптарға сай ас үйлерімен, коворкинг зоналарымен, медициналық кабинеттермен, Wi-Fi желісіне қосылған кітапханамен, фитнес залы және кір жуатын бөлмелерімен жабдықталған. Бұл жатақхана студенттердің жағдайын толықтай қамтылған өңірдегі бірінші студенттер үйі. Мұнда сіз өзіңізді үйдегідей сезінесіз. Құрметті түлек, университетімізге оқуға түссеңіз, өзіңіз таңдаған мамандықты игеріп қана қоймай, арманыңыздағы идеялар мен бастамаларыңызды жүзеге асырасыздар. Өздеріңізді кәсіптік тұрғыдан ғана емес, тұлғалық тұрғыдан да дамытасыздар. Әлихан Бөкейхан университеті сіздерді күтеді. Алло, мама, мен оқуға түсетін универ таңдадым.